Ассаламу алейкум, азиз мухлисам. Мен бүгін яна сізлер білен ғойыбауына көршіп тұрыпмыз. Бүгін ема озымыз, өзбек санатыда өз орныге еге болген гүзел ва бейтакрар Шағзода хақыда. Азизлер, агерда каналымызге азо болмаген болсаңыз, азо болин. Бақын ғырақчаны басып қой. Демак, кеттік. Шағзода тахалусы осыда ижат қылыаткен гүзел ва бейтакрар Зилола Мусаева 1979 yılда Фарғаны шахрыда филолог ва фальсаф фанлар доктор айласыда таваллуд тапты. У болалыгидан мусиқа білян яшашны башлады. 9 яшыгече у Масковада яшады. Сон Ташкентке қайтып, оз ижадыны башлады. Мактаб яшыда йоқ, Зилола вокал білян шығыланарды. Олигохга кіргенде эсе у Джоным гурухының солисты еді ва айнан уның бірінші албумы хам танихли композитор Вагиф Закиров ташаббусы білян аны шу гурухта язылады. 2001 yılда эсе Шағзода өз ижадына Тарана Рекордыс рекорд компаниясы білян давам еттірді. 2003 yılда хонанда өзінің бірінші яккехон концертіні өз мұхлисларге тақдим етті. У өзінің концерт дастурлары білян гастрол сафарларге Қазақстан, Қырғызстан, Таджикистан, хаттаки МДХ давлатлары Кавказ ва Закавказияларда оны кәтті алқышларыла күтіп алышты. Хонанда өзінің бар екен, бақт болады. Керегімсан, бақтлиман, ассаламу алейкум. Номли албомларыны өз мұхлислары етібарге хавала етті. Шағзода нафақат қошық күйлі мұхлислар көңілден жай алды, бәлкі ондан артық киноларда хам рол ежіра етті. Оның Фатима ва Зухра, Маджрух, Севинч, Лейли ва Мажнун, Сарвинос, Зумрат ва Кыммат фильмлерді бош ролларыны қойыл мақам қылып ежіра еткенліге барчамызге малым. Ва у фильмлер барчамыздың дірімізден жай алген. Шағзода бір қанчы мұкафатларге хам еге болды. 2003 yılда Тарана тақтиматыда елінің ең яқшы көчісі номинациясыге. 2004 yılда ел албомы. 2005 yılда Керегімсан қошығы білен ел қошықсысы номинациясыны қойылге кіртті. Шағзоданың ойлысы хақыда гепрадиян болсайк, оның 2 нафар фарзант бар, икеласының хам отасы башқа-башқа. Шағзоданың ойлысы барчамызге жүда қызық, чүнкі у, Севинч номли фильмда Лола білан ойнаген ролыдан сон, оның отасыға тұрмышке чықып алды, Лоланың отасын тартып алды деген түрлі хүл бұқтанлар тарқады. Лекен бұр астеді, чынан хам у Лоланың отасы білан тұрмыш құрды, лекен оларының тұрмышы қазір күнді жүда хам яқшы, у тұрмыш ортағы хақыда шындай дейді. Тұрмыш ортағымге келедіген болсак, у кіші мені ойлада хам, иджатта хам, хар тарафламы қоллап қуватлап келген. Кереклі маслахатларына аямаген. Умур юлдашым, еч қачу менге қатты тараплар қоймаген. Бұрар ішіні бажармақчы болсам, ұрынып көр дейді. Агер мафақиятке ерішсам, бұндан фақат ва фақат құрсант болады ва аумат тілайды деген. Шағзоданың 2 нафар фарзанды барлыге барчамызге малым. Утонғыч ол хақыда шындай фікірлеріні айтген. Тонғыч оғылым Салих Плеханов номындаги Иқтисодиёт университетини тамомламоқда. Бироқ, негадир ўз касби бўйича ишлашни хоҳламаяпти. Реп ўқишни истамоқда. Ўз матн ёзади, бироқ мен уни бунда қўллаб-қувватлашга унча тайёр эмасман. Менга доим санъаткорлик эркакка хос касб эмасдек туюлади. Мен Салихга доим бу сенинг хоббинг бўлиб қолсин дейман, деган эди. Hozirgi kunda esa o'g'li ko'pgina qo'shiqlar ijro etmoqda. Yaqinda ham uning Nilfar Usmon va bilan birgalikda aytgan dueti barchaga taqdim etildi. Ikkinchi o'g'lingiz Xolid ham xonanda bo'lmoqchimi degan savolga esa u shunday javob bergan. Umid qilamanki, istaymanki bunday emas. U Britaniya maktabida ta'lim oladi. Ingliz tilida birroq gapiradi. Xolid ona tilini esdan chiqarmasligi uchun faqat o'zbek tilida gapiradigan va rus tilini, ingliz tilini ham bilmaydigan enagani olganman. O'g'lim 5 yoshidan 3 tilni mukammal biladi. Hali keyinchalik katta bo'lavergandan so'ng 4-chi tilni ham o'zlashtirib oladi degan umiddaman. Degan fikrlarni bildirgan edi. Siz o'ynagan eng sevimli filmingiz qaysi edi degan savolga esa bu ehtimol Fatima va Zuhra filmidir. Kartina meni nafaqat O'zbekistonda, balki Kavkazda ko'proq mashhur qilib yubordi. Hattoki tomoshabinlar konsertimga xonandaligim uchun emas, balki men ijro etgan qahramon Zuhrani tomosha qilishga kelishadi degan fikrlarni aytgan. Xonandamizning ijodiga omad hamda oilasiga baxt tilaymiz. Азизлер, агарда видеомыз ёққан болса, лайк басын, хамда видеомыз кейін тарқалышыда өз қысайыңызны қошын.
Кейінгі видеоларда яна ғойбана көршкүнче, хайыр, саламат болиң!